Сәлем, арнаға қош келдің. Егер сен бұл видеоны қосқан болсаң, демек сен болашақта журналистика саласына барғың келеді. Менің есімім Альбина. Мен 2023 жылдың түлегімін. Журналистика саласын сен секілді таңдадым және сен секілді ізденімпаз болдым. ютубты да ақтардым, неше түрлі сайттарды қарадым, бірақ өкінішке орай менің ізденісімді қанағаттандыратын, толықтай сұрақтарыма жауап беріп ақпараттандыратын видеоролик, мазмұнды видеоролик, визуалды әдемі видеоролик, қазақша контент, қазақша платформада ютубта болған жоқ. Бүгін сол пробелді толтыратын күн сіздерге арнап, сіздердің ойларыңыздағы сауалдарыңызға жауап болатындай, жалпы журналистика туралы, Қазақстандағы журналистика, емтихандарға дайындық, қосымша кеңестер, осының барлығын қамтитын арнайы жас түлектер үшін, жас журналистер үшін, талапкерлер үшін осындай видео болмақ. Келесі тарау емтихандар. Жалпы журналистика бұл шығармашылық мамандық, яғни биші, әнші, күйші, актер, режиссер, сәулетші, суретші секілді, дизайнерлер секілді бізде барлығы 125 балл болады, шығармашылық мамандық болғандықтан. Яғни 5 пән таңдайтын жалпы мамандықтарға қарағанда 140 балл емес, 125 балл. Оның 35 баллын біз ұбт-да жинаймыз, яғни тарих пен оқу сауаттылығы. Оқу сауаттылығы 15 балл, былтырдан бастап, яғни 2023 жылдан бастап 15 балл, ал Қазақстан тарихы 20 балл. Осы ұбт-дан 35 балл жинадық делік, қалған 90 баллды сіздер өзіңіз қалаған жоғары оқу орны, университетке барып, аяқтай барып, комиссия мүшелеріне көзбе-көз отырып тапсырасыздар. Және 45-45 баллдан ауызша, жазбаша емтихан, шығармашылық емтихан, 45-45 баллдан барлығы 90 балл, ұбт-ның баллы 35 балл, 90 плюс 35 тең болады 125. Жалпы грантқа түсу көрсеткіштеріне тоқталып өтетін болсақ, 2022-2023 оқу жылдарына түскенде ең минимум балл 122 болды. Яғни 121, 120, 119 түсе алған жоқ. 122-ге дейін болды, ал квота 120 болған сияқты, қателеспесем. Ауылдық квота айтып отырғаным. Ал мына жерде енді алдағы 2023-2024 оқу жылдарында грант көрсеткіштері ең минимум 120 болды. 119, 118 түсе алған жоқ, одан төмен түсе алған жоқ. 120-да 125 аралығындағы 197 талапкер толығымен мемлекеттік грантқа түскен болатын. Бөлінетін гранттар саны 197 грант, яғни 197 оқушы, түлек журналистика мамандығына республика бойынша түседі. Грант мамандыққа бөлінеді, жоғары оқу орнына бөлінбейді. Яғни сіздің таңдауыңыз қай университет болмасын, егер сіз грантты иеленіп тұрсаңыз, таңдауыңыз шектелмейді. Және айтып өтетін жайт, 21, 22, 23 оқу жылдарына тұрақты 197 грант бөлінген болатын. Алдағы 2024 жылы бітіретін түлектерде грант саны қанша болатынынан шынымды айтайын хабарсызбын. Бәлкім сіздерде де 197 болар, бәлкім одан көп не аз болар. Не сондай жағдай. Және грант көрсеткіштері деп айтып отырғаным бұл, яғни сіздің қатарластарыңыздың республика бойынша журналистика саласына түсем деген қатарластарыңыздың деңгейі ғой. Яғни былтыр көбірек балл көп болды, байқасаңыздар 122, биыл 120. Бірақ бір ескеретін жайт, былтыр Қазақстан тарихы 15, ал оқу сауаттылығы 20 болған болатын. Байқадыңыздар ма, кішкене Қазақстан тарихы қиындау, пәннің сұрақтары аз, ал оңайырақ, мәтінмен жұмыс жасайтын ауызша пәннің сұрақтар саны, сәйкесінше балл саны көп болды. Бәлкім сол да кішкене рөл ойнаған шығар. Міне сондай жағдай. Ал тікелей емтихандарға тоқталатын болсақ, бірінші ұбт-ны қарастырып өтейік. Айтып өткенде оқу сауаттылығы мен Қазақстан тарихы. Оқу сауаттылығы былай жеңіл пән. Мен сіздерге кеңесім,
менің мысалы 15 балға барлығы сол 15-ке жете алмаған кездерім болды. 15 балдың 15-ін жинай алмаған кездерім болды оқу сауаттылығынан. Менің ойымша, менің басты жіберген қателігім ол уақытта мен қатты оқу сауаттылығына мән беріп және қиындатып жіберген сияқтымын. Яғни астарлап ойлап, ана мәтіннен тысқары ойлап, солай логикаға қатты берілмеу керек. Керісінше, қалай айтсам болады, логикаға берілу керек, бірақ тек қана мәтіннің төңірегінде. Мәтінмен жұмыстанып, сол сұрақтың жауабын мәтіннен іздеу керек. Мәтіннен тысқары ана ақпаратпен сәйкестендіріп кетпеу керек. Алдыңызда тұрған ақпаратты қолдансаңыз, меніңше 15-тен 15 алып шығуға болады. Сынақ тесттерінен де көрген шығарсыздар, оқу сауаттылығы ондай қиын емес. Ал Қазақстан тарихына тоқталып өтетін болсақ, айтып отырғандай 20 балл. 20-дан 20 жинау үшін сіз оқитыныңыз бір пән ғой, оқу сауаттылығын сынақ тесттерінен практика жүзінде көрсеңіз, ал жатпай тұрмай оқитын пәніңіз сіздің Қазақстан тарихы болмақ. Яғни сіз 7-ші сыныптан бастап 11-ші сыныпқа дейін өткен материалдардың барлығын қарап шығасыз. Материалдардың барлығын оқып шығасыз. Оқулықтан келеді. Барлығы тест-центр бекіткен оқулықтардан келеді. Мына жерге суреттерін бекітіп қоямын. Көріп тұрғандарыңыздай 7-ші сыныптан 11-ші сыныпқа дейін сол өзіңіздің мектеп қабырғасында оқыған кітаптарыңыз барлығы осыдан келеді. Менің сіздерден өзімнің тәжірибемнен беретін кеңесім 10-шы сыныптың кітабына аса назар аударыңыздар, мән беріңіздер. Себебі 10-шы сыныптың кітабы бір қарағанда қиын болуы мүмкін. Мысалы, мен өзім 10-шы сынып оқығанда кәдімгідей қиынсынып ол кітапты көп бетін ашқым келмейтін, бірақ детальды ақпараттың көбі сол кітаптан келді. Сондықтан 10-шы сыныпты оқыңдар, 11-ші сыныпты да оқыңдар. Және тағы да бір айта кететін факт, кеңес 100 датада жоқ екен деп сандық ақпараттарға, яғни жылдарға мән бермей кетпеңдер. Себебі хронологиялық реті деген нәрсе бар. Яғни оқиғаларды хронологиялық реті бойынша орналастырыңыз дейді. Бір қарағанда жылын сұрап тұрған жоқ бізден. Бірақ сіз соғыстардың неше түрлі 100 датада жоқ болса да, анағұрлым көпке мәлім соғыстардың жылдарын, орын алған көтерілістердің, толқулардың, мысалы, соның барлығын біліп отыру керек. Сондай қатты ұсақ сандарға да керек емес мән беріп, бірақ елемей кетуге де болмайды. Не сондай. Тағы да бір айта кететін жайт, ұбт-дан егер сіздер 35-тен 35 балл алып, максимум қойып тастасаңыздар, ар жағына шығармашылық емтихан ондай қатты қиын болмайды. Ол 100% сенімді түрде айта алатын шығарым бұл фактты. Сіздер егер 35-тен 35 қойып тастасаңыздар, хотя бы 34 қойып тастасаңыздар, 99-98% грантқа түсе аламын деген сеніммен отыра аласыздар. Себебі шығармашылық емтиханда университеттер қатты қинамайды, және шығармашылық емтихан ұбт-ға қарағанда оңайырақ. ұбт-дан неғұрлым көп балл алсаңыз, грантқа түсу мүмкіндігіңіз де көбірек болады. Сондай жағдай. Бұл ұбт туралы болған болатын. Келесі емтиханның маңызды түрі бұл шығармашылық емтихан. Айтып өткендей, шығармашылық мамандықтар универге аяқтай барып, шығармашылық емтиханды көзбе-көз тапсырады. Журналистика саласында бұл ауызша және жазбаша болып екіге бөлінеді. 45-45 балдан барлығы шығармашылық емтиханы 90 балл аласыздар. Ауызша емтихан, жазбаша емтихан әрқайсысына бөлек-бөлек тоқталмас бұрын, әрбір жоғары оқу орнының осы шығармашылық емтиханды өз талаптарына сай өткізетінін айтып өткен жөн. Яғни бір жоғары оқу орындарында кейс шешу болуы мүмкін. Мысалы, сіз журналистсіз, сізге осындай ситуация, осындай жағдай, сіз осындай жағдайға тап болдыңыз, сіз бұл тығырықтан кәсіби журналист есебінде қалай шығасыз деген ситуациялық кейс шешу тапсырмасы келуі мүмкін. Кейбір университеттерде айтулы оқиғаларға шығарма жазу болады. Абай Құнанбайұлының 195 ба? Сондай, мысалы, Абай Құнанбайұлының 100 жылдық мерейтойы осыған қатысты деген сияқты. Немесе Абай облысындағы өрт осыған қатысты деп. Сондай айтулы тақырыптарға, сол, мысалы, 2024 жыл деп айтайық. 2024 жылдағы айтулы мерейтой, тақырыптар,
бір глобальный ситуацияларға қатысты тақырыптарды қозғап, шығармашылық емтиханда соған шығарма жаздыртуы мүмкін, немесе эссе жаздыртуы мүмкін. Яғни аргументивті эссе жаздыртып, сіздердің сыни пайымдарыңызды, пікірлеріңізді білу үшін солай жаздыртуы мүмкін. Ол айтып өткендей, әрбір университеттің өзінің подходына қарай. Ал мен Сүлейман Демирел атындағы университетте тапсырдым және грантқа түскен болатынмын. Сол шығармашылық емтиханның Сүлейман Демирел атындағы университетте өту барысын сіздерге мысал ретінде айтып өтейін. Мысалы, ең бірінші біз жазбаша емтиханды тапсырдық. Яғни бірінші күні барлығымыз аудиторияға отырдық. Содан кейін бізге 2,5 сағат берді. Сонымен қатар айтып өтетін маңызды тұсы СДУ-да ауызша және жазбаша емтихандардың сұрақтарын алдын ала сайтқа шығарып қояды. Мысалы, жазбаша емтиханда барлығы 16 тақырып болды. Яғни 16 эссенің тақырыбын бізге алдын ала бір ай бұрын ба, бір ай жарым бұрын ба беріп қойған болатын. Яғни біз толық дайындықпен бардық. Басқары барған шығар. Мен бір шолып өттім енді. Өтірік айтпай-ақ қояйын, 16 эссе жаздым деп. Мысалы, қасымнан келген талапкерлер де 100% дайындықпен келген жоқ. Бірақ бәрібір ол үлкен мүмкіндік, яғни тезис қарап келесіздер, аргумент қарап келесіздер, басқа адамдармен пікір алмасып келесіздер деген секілді. Басқа университеттерде сұрақтарды ерте береді дегенді өтірік айтпай-ақ қояйын, естіген жоқпын. Бірақ СДУ сұрақтарды сайтқа шығарады, ол бұрыннан. Тақырыпқа қайта оралайық. Сіз жазбаша емтиханды тапсырып жатырсыз, бізге 16 сұрақ берілді, алдын ала шығарылды сайтқа, ал мониторда кәдімгі емтихан барысында бізге тек 3 тақырып шыққан болатын. Үшеуінің екеуі өзекті тақырып, ал біреуі психология ма, сондай бір қияли дейміз бе, сондай тақырып болды. Әркім өз таңдауы бойынша жазды және үш тілде жазуға болатын болды. Себебі біздің мемлекет 3 тілді қолданатын болғасын, 3 тілде еркіндік берілді. Бірақ айтып өтетін жайт, мына жайт маңызды, егер СДУ-ға тапсырамын деушілер болса. Сүлейман Демирел атындағы университетте 2 топ бар. Бір бағдарлама, оқыту бағдарламасы бірдей журналистиканы оқытады 2 топта да, бірақ бірінде қазақша оқытады, қазақ тобы толықтай, екіншісінде ағылшынша оқытады. Ағылшын тобы, қазақ және ағылшын тобы, 2 топ. Ал орыс тілі қайда дейсіздер ғой. Егер сіз орыс тілінде тапсырамаған, қазақ тілінде ойынды жеткізу қиын дейтін болсаңыз, қиын сынатын болсаңыз, сіз автоматты түрде ағылшын тобына өтесіз. Сіз қазақ тобына бара алмайсыз. Себебі енді емтиханда қазақша тапсыруға қиналған адам ертең қазақ тобында қалай оқиды деген дұрыс сауал туындайды. Міне сондықтан сіз тек қана ағылшын тобында оқи аласыз. Және келесі күні ауызша емтиханда сізден емтиханды ағылшын тілінде тапсыруды талап ететін болады. Орысша емес, мысалы жазбашада орысша жазыңыз, ал келесі күні ауызшада ағылшынша тапсыру керек боласыз. Ал қазақ тілінде бәрі басқаша. Қазақ тілінде жазбаша емтиханды да, ауызша емтиханды да толықтай қазақша тапсырып, кейін СДУ-дың арнайы ағылшын тестін өту арқылы, егер деңгейіңіз интермедиат және одан жоғары болса, B1 және одан жоғары болса, сіз ағылшын тобында оқи аласыз. Егер таңдауыңыз қазақ тобында тұрса, сіз қазақ тобына да өте аласыз. Яғни бұл жерде ешқандай қысым немесе таңдауда шектеу жоқ. Және сонымен қатар, егер сіз мысалы ағылшын тобына үйренісе алмай жатсаңыз, сіз бағаларыңыз жақсы болса, қателеспесем, 2-ші семестрда кері қазақ тобына ауыса алатын сияқтысыз. Жоқ, керісінше, егер қазақ тобында бағаларыңыз ағылшыны жақсы болса, сіз ағылшын тобына өте аласыз. Ал ағылшын тобында қиналып жүрсеңіз, қазақ тобына өтуге болады. Бірақ ол өзім басымнан кешіп көрмедім, мен енді оқығалы бара жатырмын, менің тек естігенім бұл. Бірақ ондай мүмкіндіктің бары ақиқат. Сонымен, бұл тілдер туралы болатын, қайтадан тақырыпқа оралайық, жазбаша емтихандар туралы. Сіздер эссені қамтыдыңыздар, 4 бет жазу керек эссені. Эссе нақты эссенің структурасына келу керек және аргументке толы болу керек. Себебі эсседе бағаланатын басты шарт, критерий бұл сыни пайым, сыни пікір. Және 4 басты критерий бар. Бұл дәйектілік, бірінші сыни пайым дейік, кейін дәйектілік, жаңа аргументтер кіреді,
жүйелілік, ойдың шашыраңқы болмауы және сауат. Журналист болған жерде сіз қарапайым сөйлемдердің құрылысы, күрделі сөйлемдерді құрау деген базалық білімді енді эсседе танытуыңыз керек. Қате жіберсеңіз, оның барлығы ескеріледі деген болатын бізге комиссия мүшелері. Залға, аудиторияға кірдіңіздер, сіздің қолыңыздан барлық гаджетті алды, сөмкелеріңізді алды, сіз алдыңызда дәптер, қолыңызда қалам, алдыңызда тақырыптары бар монитор және таза миыңызбен оңаша қалдыңыз. 2,5 сағат ішінде сапалы, сауатты эссе жазып шықтыңыз. Жазбаша емтиханда қатарластардың балын қарағанда ең төмен балл 27 болған сияқты. Көбі 45 ала алды. 45 ол мүмкін емес нәрсе емес. 45, 44, 43 деген балдар болды. Сондықтан көп университеттерде сол 45-тен, 44-тен түсірмейді. Түсірмеуге тырысады енді. Тап бір қатты қателесіп, немесе тақырыпты ашпай қоймасаңыз. Шығармашылық емтиханның келесі бөлімі бұл ауызша шығармашылық емтихан. Айтып өткенімдей, әрбір университет әртүрлі өткізеді, кейбіреу портфолиоға мән береді, кейбіреу портфолиоға мән бермейді деген секілді. Ауа жетпей бара жатыр. Мысалы, мен СДУ-ға тапсырғанда қалай болды? Бізде былай деді: портфолионы әкеліңіздер, болса әкеліңіздер, біз қарсылық танытпаймыз деді. Бірақ портфолиоға бөлек балл берілмейді деді. Яғни толықтай сіздің сұрақ жауабыңыз, сыни пайымыңыз, тағы да айтам, сыни пікіріңіз маңызды болады. Портфолиоға біз мән бермейміз, портфолиоға бөлек балл қойылмайды деді. Бірақ бұған қатысты менің пікірім қандай? Сіз портфолионы ең әуелі біреу үшін емес, сіз портфолионы өзіңіз үшін жасайсыз. Жалпы портфолио деген не? Сіздің жалпы жұмыстануыңыз ғой. Осы уақытқа дейін журналистикалық бағытта сіздің атқарған жұмыстар мен еңбектеріңіз, жетістіктеріңіз бәлкім жеткен. Оның барлығын сіздер не үшін жасайсыздар? Бәлкім комиссия мүшесін таңғалдырам, өзгенің көзіне түсем дейтін шығарсыздар. Бірақ астарлап келгенде, ол өзіңіз үшін тәжірибе, өзіңіздің багажыңызды толтырады оның барлығы. Сондықтан портфолио сіздің жұмыстанғаныңызды көрсетеді. Егер болса емес, сіз жалпы ізденуіңіз керек. Сіз журналист болам десеңіз, қазірден бастап құр ол жатпай, тек қана тарихпен дайындалып, ой, менің университеттің портфолиоға мән бермейді деп жата беруге де болмайды. Себебі ертең, мысалы, журналистиканың базасымен жұмыстанған оқушымен сіздің деңгейіңіз жер мен көктей болады. Сондықтан дайындықты қазірден бастаған дұрыс сияқты менің ойымша. Бұл менің субъективті пікірім. Сондықтан портфолионы комиссия мүшесі үшін емес, өзіңіз үшін жасаңыз. Себебі сіз жұмыстандыңыз, сіздің еңбегіңіз болашақта естелік болып қалады бәлкім. Мен өзімнің тәжірибемде айтып жатырмын. Себебі өзім толықтай солай жасаған болатынмын. Мысалы, Қазақ ұлттық университетінде толықтай портфолиоға мән берді. Ұнаған портфолиоларды алып қалып отырды, мысалы. Архивке саламыз деді ма, көрмеге қоямыз деді ма, таныстарына сұрағанда солай алып қалған екен олардың портфолиоларын. Ал СДУ-да қалай болды? СДУ-да бізде портфолиоға бөлек балл берілген жоқ, тағы да айтам, портфолиосы жоқ та 45 балл алды, портфолиосы бар да 45 балл алды. Ол толықтай сіздің билетке берген жауабыңызға байланысты болды. Егер сіз журналистикада ізденгеніңіз көрінсе, журналистикадан хабарыңыз бар екенін білдірсеңіз, жеткілікті болды. Сыни пайымыңыз дұрыс болса және аргумент келтіре отырып жауап берсеңіз, 45-тен 45 алуға болады. Яғни портфолио ондай маңызды болған жоқ. Портфолиоға толықтай менің портфолиома толықтай қазір келесі бөлімде тоқталып өтетін боламыз. Қазір ауызша емтиханды талдайық. Жалпы қалай болды? Мен үшін ең қорқынышты болған емтихан бұл ауызша емтихан болды. Себебі мен визуалды түрде елестете алған жоқпын көз алдымда. Қалай өтеді, мен комиссияның алдында қалай отырамын, мен не деп жауап беремін, мен өзімді қалай ұстаймын деген сұрақтар мені мазалады. Тіпті ас бөлмесінде ыдыс жуып тұрғанда, тамақ пісіріп тұрғанда кішкене ойланып кетсем болды, көзіме жас келіп, өзім терілеп, солай қатты қобалжыған кездерімде болды. Бұл бір ғана ойдан. Ойладым, жаз ертең ысылап тұрам, бетім ұзарып кетеді, тағы да сондай бір
тревога дейді ғой, қобалжу сондай қатты болды менде. Мен сіздерге қобалжымау үшін жалпы картинасын түсіндіріп берейін. СДУ-ға бардыңыздар, 3 аудитория беріледі, яғни кабинет. Былайша айтқанда, бір кабинетте сіздер жай ғана расслабиться етіп, на расслабоне отырасыздар, немесе жаңағыдай сұрақтарды қайталап, бір-біріңізбен тіл табысып, талапкерлермен әңгімелесіп отырасыздар. Ана жерде жүрген кезекші атыңызды келіп айтады. Кейін сіз сол келесі кабинетке өтесіз. Ол жерде сіз билет суырасыз, билетіңіздің нөмірі мен аты жөніңізді жазып, қолыңызды қоясыз, сосын бір кәмпит аласыз. Кейін отырып 10 минут дайындыққа кетіресіз, сұрақтарға кілт сөздеріңізді жазып аласыз, бөлек параққа. Яғни ұмытып қалмайын, осы туралы айтып өтейін деген секілді 10 минут отырасыз. Салқын кабинетте кішкене қызу қаныңызды басып, қобалжығаныңызды басып аласыз да, сіздің атыңызды тағы айтады, соңғы рет айтады. Кейін сіз 3-ші кабинетке комиссия мүшелерінің алдына барасыз. Қорықпаңыз, сіз ол жерде қақшиып тұрып тұрмайсыз, ешкім сізді жаңағыдай допрос жасап, үстіңізден сөгіп, мысалы, мынауың қате, мынауың дұрыс деп айтпайды. Бір жақсы, біз компьютерге емес, біз адамға тапсырамыз. Адам адамға тапсырады, көзбе-көз. Көзбе-көз тілдесу, интервью деп қабылдасаңыздар, анағұрлым жеңіл болады. Жалпы 2 комиссияның кабинеті бар, екеуінде 2-2-ден, барлығы 4 комиссия 2 оқушыдан қабылдап отырады, тез бітіру үшін. Немесе бір жағы ағылшын тобын қабылдайды, бір жағы қазақ тобын қабылдайды, аралас қабылдайды деген секілді. Яғни сіз келдіңіз, отырдыңыз, жайғастыңыз, амандастыңыз, сәлеметсіздер ме, менің есімім Альбина Булатова дейсіз. Портфолиоңыз болса, портфолиоңызды ұсынасыз, кейін айтады: сәлем Альбина дейді де, сіздің билетіңізді алады, тіркейді, жазады, айтады: мен сүйетін өнер дейді. Немесе журналисттің имиджін не қалыптастырады? Қазіргі Қазақстандағы журналистиканың жағдайы қандай? Маған келген сұрақтар 3 топтамасы осындай болатын. Сұрайды, сіз жайлап жауап бересіз. Мысалы, менің ойымша, журналисттің имиджін на. Мен сүйетін өнер бұл мынау деп, осылай қысылмай жауап бересіз. Кейін менің жағдайымда не істеді? Жалпы барлығында да портфолиосы барларда былай жасады. Қарап шықты, асықпай қарады. Екінші комиссия қарайды, қараған жағдайда қызықты болса портфолио. Мысалы, менің портфолиомда 2 комиссия мүшесі де бүйтіп ер салып ақтарып шыққан болатын. Қазір қарайсыздар неліктен екенін. Сондықтан бір жағынан тартымды болуы керек шығар. Және кейін сол портфолиодан көздері шалып қалған мәліметтер бойынша сіздерден сұрайды: бұл расымен солай ма? Мына оқушымды талапкер келіп отырған, бізді алдап отырған жоқ па деп сұрайды. Мысалы, сен мынандай мақала жазған екенсің деді. Мәселен, менің жағдайымда қалай болды? Менен сұрады: сен ағылшынша интервью алған екенсің. 2 ағылшын досыңнан, шетелдегі 2 ағылшын досыңнан сұхбат алған екенсің, толығырақ айтып өт деді. Мен кейін ары қарай ағылшынша жалғастырып кеттім. Себебі ағылшын тобына барғым келгендіктен рұқсат сұрадым. Ағылшынша айтсам болады ма дедім. Я, айта ғой деді. Мен ары қарай қысылмай, еркін сезініп, қызарғаным бар енді, кәдімгідей қызарып кеттім. Ол менің білмеймін, жүйкемнен бе екен, әйтеуір қызарып кеттім, бірақ түр бермей жаңағыдай ағылшынша айтып шықтым. Кейін ағылшынша сұрақ қойды. Біздің сұрағымыз жоқ, бара берсеңіз болады деді. Рахмет, болды, шықтым, кеттім. Сонымен барлық шығармашылық емтихандар аяқталды. Не осылай өткен болатын? Бұл СДУ-дағы ауызша шығармашылық емтиханның көрінісі. Бізден 2 курс жоғары оқыған аға буын мынандай кеңес берген болатын: өздеріңді алдамаңдар деді. Өтірік жауап айтпаңдар деді. Мысалы, мен мынандай іс атқарып тастағанмын, мен 5 тіл меңгердім деген секілді. Үлкен өтірік пен ұсақ өтірік екеуіне де жоламаңдар, қалай барсыңдар, солай жауап беріңдер деген болатын. Әсірелемеңдер деді, сондай. Яғни комиссия мүшесі бәрібір беттеріңнен сендердің өтіріктеріңді оқып қояды, ол бәрі ашылады, өтіріктің құйрығы бірақ тұтам деген сияқты. Сондықтан өтірікке жол бермеңдер. Бізде мысалы тренинг болғанда, бір күн бұрын онлайн тренинг болды, сол кезде Заңғар Омар деген кісі өткізді. СДУ-дың түлегі былай деді: егер сендер сұрақтың жауабын білмей тұрсаңдар, мен білмей тұрмын деп айтудан қысылмаңдар деді. Себебі сендер кәсіби журналист емессіңдер. Сендер енді журналистиканы зерттеймін, мен үйренемін, менің талпынысым бар деген адамсыңдар, талапкерсіңдер деді. Яғни ең басты талап сендердің көздеріңде от, жүректеріңде ұшқын болу керек деді.
или керісінше жүректеріңде ұшқын, көздеріңде от болу керек. Сендер кәдімгідей жанып тұру керексіңдер ғой. Мен мына сұрақтың жауабын білмейді екенмін, бірақ мен былай пайымдай аламын, немесе мен бұл сұрақтың жауабын білмейді екенмін, бірақ мен білуге құштармын, менің оқығым келеді деген секілді бағытта алып келу керек жауаптарды. Себебі ол жерде әрбір сұрақтың дұрыс жауабы я қате жауабы деген болмайды. Ол жерде толық емес сіздің ойыңызды, пікіріңізді сынауға, былайша айтқанда. Кейін комиссия мүшесінің біреуінен сұрағанда, жалпы талапкердің бойында қандай қасиеттер болу керек дегенде, ең бірінші талапкер өз-өзіне сенімді болу керек деді. Өз-өзіне сенімді болса, ол өзгені де сендіре алады деді. Қобалжу деген болады әрине деді, бірақ барынша өзін ұстап отыру керек деді. Кейін комиссия мүшесінің тағы бір айтқаны аргументативті жауап болсын деді. Яғни сұраққа жауап бергенде бұл сұрақ осындай деп пайымдап келіп, кейін біріншіден, менің ойым мынандай, біріншіден не себеп дәлелімен, екіншіден, үшіншіден кәдімгі жүйелі түрде жауап беру керек. Эсседе қалай жаздыңыз, ауызша емтиханда да солай, өзіңіздің жауабыңызды жүйелі түрде жеткізуіңіз керек. Жалпы шығармашылық емтиханға дайындық есебінде мен сіздерге арнайы тізім дейін бе, кеңес дейін бе құраған болатынмын. Яғни сіздер шығармашылық емтиханға 100% дайын болу үшін былай жасауыңыз керек. Біріншіден, журналистика туралы көбірек оқыңыз қазірден бастап. Екіншіден, өз өңіріңіздің баспаларын, арналарын, тәуелсіз журналистерін біліңіз қазірден бастап. Үшіншіден, жаңалықтардан хабардар болыңыз, актуалды жаңалықтардан, соңғы жаңалықтардан, әлемді қамтыған, Қазақстан бойынша ахуал болған жаңалықтарды. Кейін төртіншіден, сүйікті басылымыңызды табыңыз, яғни бірнеше бақты оқыңыз, зерттеңіз, қайсысы жақсы, қайсысының кемшілік тұстары бар, қайсысы кішкене дұрыс жұмыс атқармайды деген сияқты, соның ең үздігін тауып, сол бақты зерттеңіз, оқыңыз. Және бесіншіден, ағылшыныңызды жақсартыңыз. Жалпы тіл білген, ол қашанда қажет, менің ойымша. Менен жеке кеңес болсын, ағылшын кәдімгідей өз ортаңда кәдімгідей көмектеседі. Мысалы, ауызша емтихан кезінде менен мынандай сұрақ қойды, қосымша сұрақ есебінде, сенің оқитын басылымың деді. Солай сізден мейлі өңіріңнен шыққан журналистер, атақты адамдар, тәуелсіз медиа деген секілді сондай сұрақтар қойып қалуы ғажап емес. Сіз сондықтан дайын болып баруыңыз керек, хабардар болуыңыз керек тым құрғанда. Айта кететін жайт, осы видеоның сипаттамасына мен СДУ-да ауызша және жазбаша емтихандарда келген сұрақтарды тіркеп қоятын боламын. Қарап, талдап, танысып шығыңыздар. Келесі тарау портфолио. Сонымен көптен күткен тарауға да жеттік. Бұл портфолио. Портфолиомды таныстыратын боламын өзімнің. Жалпы ішін көрсетпес бұрын қалай жасағаным туралы айтып өтейін. Мен толығымен өзім жасадым. Дизайны, ішіндегі жазулары, толығымен авторлық жұмыс. Canva-ның тіпті премиум подпискасын сатып алған жоқпын. Барлығына қол жетімді құралдарын ғана қолдандым. Соның төңірегінде осындай презентация құрап, ең әуелі, оны кейін өңірдегі, егер Орал қаласынан болсаңыз, Схида типография бар, сол жерден шығарып алдым. 8130 теңгеге шықты. Және айтып өтетін жайт, бұл да маңызды. Егер сіз осы портфолионы қарадыңыздар ғой, содан кейін шабыттанып, осының негізінде жасағыңыз келсе, немесе мына жердегі жазуларын, ішіндегі сипаттамаларын алғыңыз келсе, мархабат, алыңыз. Мен қызғанбаймын, сіз алсаңыз, бұдан мен кеміп қалмаймын, тарылып қалмаймын. Бірақ өтініш, құрметті көрермен, егер жаңағыдай идеяны алатын болсаңыз, дайрект барлығыңызға қол жетімді ғой, сол жерге бір ауыз сөз жазып кетсеңіздер, жаңағыдай: сәлем Альбина, мен сенің портфолионың осы жерін ұнаттым, алсам болады ма, алғым келген еді деген секілді. Себебі ескертпесеңіз, мен үшін кішкене обидным болар еді, бұл менің көңіліме кәдімгідей тиеді екен. Себебі мен 15 маусым күні осы портфолионың тек қана мұқабасын сториске салғанымда, басқа универге тапсырған талапкер маған жаңағыдай тіркелген екен, бір-бірімізге тіркелген екенбіз. Көзім шалып қалды ол кісінің жаңағыдай сторисын. Ол кісі дәл осындай етіп жасап қойды сыртын дегенде, өзінің универінің аты 2023 және мына жердегі сипаттама дәл осылай тұр. Соны көргенде кішкене
түсіндіңіздер ғой, енді авторлық жұмыс болғандықтан қызғанғаным емес, алыңыздар, бірақ бір ауыз сөзбен ескертіп кетіңіздер. Портфолионы бастамас бұрын портфолио деген ол не нәрсе деген сұрақ болды. Жалпы біршама күн емес, ай тіпті мен түсінген жоқпын. Ол портфолио деген деп ойладым. Жалпы ол папка болу керек па, қатып қалған бір стандарты бар ма, файлға салу керек па деп, или жай презентация жеткілікті болады ма деген сондай ұсақ түйекке дейін мен үшін кәдімгі проблема болды. Портфолио деген сіздің жетістіктеріңіз, жұмыстарыңыздың көрсеткіші, қатып қалған стандарт жоқ, папкаға салдыңыз не, осылай журнал сияқты немесе брошюра есебінде шығардыңыз не, ол толығымен сіздің шығармашылығыңыз, сіздің креативтілігіңізге байланысты. Және портфолионың ішіне не кіреді? Портфолионың ішіне ең әуелі бірінші орында журналистикалық негізде атқарған жұмыстарыңыз кіреді. Екінші орында сіздің волонтерлік істеріңіз, сіздің дебат, мысалы пікірсайыстағы жетістіктеріңіз кіруі мүмкін. Үшінші орында тағы да басқа, мысалы олимпиада, мектептегі белсенділікті танытатын, және төртінші орында делік, мысалы сіздің хоббиіңіз. Жалпы сіздің тұлғалық болмысыңызды, сіздің натураңызды толығымен ашып беру керек қой, осы әкелген бір жапырақ қағаздарыңыз немесе бір стопка папкаңыз. Міне сондай. Сіздің мақалаларыңыз сонымен қатар маңызды. Екінші орынға қою керек оны мақала, бейнесюжет, репортаж деген секілді. Яғни сіздің толығымен белсенді болғаныңызды, осы уақытқа дейін журналистика бағытында жұмыстанғаныңызды таныту керек. Мен осылай пайымдаймын портфолио туралы. Және портфолионың дизайнын жасағанда өзіме дизайн ұнайтын болғандықтан, меніңше неғұрлым әдемі және көркем болса, соғұрлым тартымды болады. Және өзіңіз үшін анағұрлым көзге де приятный болады. Мен портфолионы әлі неге көрсетпей жатыр дейсіздер ғой. Қазір барлығын айтып алайын, содан кейін көрсетемін. Мен портфолионы жасағанда қаладағы кофеханаға барып жасадым. Сонда барып Wi-Fi бар, сол жерге барам, отырам, жасаймын. Барлығын жаңағыдай сканерлеп алам, жазуын енгізем, дизайнын жасаймын. Солай бір ай ма солып жүргенде сонша уақыт кеткенін білем. Мысалы, сіз СДУ секілді университетке тапсыратын болсаңыздар, оригиналын қатты қажет етпейді. Жаңағыдай тасып апарып қажет емес. Осындай бір журналмен барсаңыз жарайды. Журнал шығару ол міндетті емес, айтып отырмын, өзіңіздің мүмкіндігіңізге қарай, сіздің шығармашылығыңызға қарай, сіздің қалауыңызға қарай. Сонымен портфолионы таныстырайын. Бірінші бетінде көріп тұрғандарыңыздай менің суретім және ағылшынша портфолио деп тұрады. Мына жерінде Hi, I'm Альбина Булатова. Кейін төменінде СДУ 2023 және сипаттамасында талапкердің күні бүгінге дейін шығармашылық бағытта атқарған жұмыстар мен жетістіктер жинағы деп жазылып тұр. Келесі бетінде мазмұны, кейін өзім туралы қысқаша ақпараттар берілген. Бұл жерлерде де фотосуреттер бар. Кейін журналистік жетістіктер, мен СДУ-дің журналист болғым келеді деген эссе байқауына қатысқан болатынмын. Көріп тұрғандарыңыздай, сол туралы ақпараттандыратын бет, мына жерде фотосурет бар, номинация бар. Келесі бетте Мінбер ақпараттық агенттігінің азаматтық журналист екенімді көрсететін және ұланның жас тілшісі екенімді көрсететін бет. Кейін мына жерде республикалық байқаулар, ол бейне сюжет түсіру байқауы болған болатын. Кейін сол сюжетке түсірілген репортаж, арнайы репортаж. Байқағандарыңызда QR-код бар. Байқауға дайындаған бейне материалды тамашалау үшін QR-кодты сканерлеңіз деген. Шынымды айтайын, комиссия мүшелері оны сканерлеп отырған жоқ. Ешкім өйтіп қараған жоқ. Бірақ енді мысалы басқа ашқан адам өйтіп сканерлеп қарай алады. Бұл да бір креативтілікті танытатын нәрсе ғой. Кейін кезекті республикалық сайыс деген бет, яғни тағы да бір бейне сюжет. Кейін интеллектуалды шоу, бұл журналистикаға қатысты болмаса да, жалпы білімділігімді танытатын республикалық сайыс. Мына жерде елбасы медалі. Кейін мақала және бейне сюжет деген тарау. Бұл жерде байқағандарыңыздай жалпы мақалалардың жиынтығы тұр және тақырыбы тұр. Келесі беттерде мақалалар кетеді. Ол бастапқыда жариялаған мақалаларым. Кейін Ұлан газетіне берген мақалаларым. Мына жерде Мінбер ақпарат агенттігіне шыққан мақалалар.
міне байқасаңыздар, экология, жастар деген секілді қосымша қысқаша сипаттамаларымен тұр. Және QR кодтары бар. Комиссия мүшелеріне қарауға ыңғайлы болу үшін осылай мақалаларды немесе арнайы бір беттерді жоспарлағанда шама келсе жинақтаған дұрыс. Яғни ағылшын тілінде жүргізген сұхбаттар деп бір тақырып қойып, астына өздеріңіздің сұхбаттарыңызды қойсаңыздар, қарап отырған адамға анағұрлым қабылдауға жеңіл болады. Бұл жерде де байқасаңыздар, мен материалды толық қойған жоқпын. Оқыңыз келсе, мына QR кодты сканерлеңіз деп, тек сонда QR кодпен жабдықтап қойдым. Мына жерде де кезекті мақалалар, видеороликтер. Мына жерде әлеуметтік видеороликтер. Көрдіңіздер ме, әрбір мақаланың өзінің сипаттамасы бар, қысқаша. Кейін бұл айтып өттім, хобби, өзге де жетістіктер туралы тарау. 8 қырлы бір сырлы деп аталады. Бұл кітап оқу көшбасшысы, кітап оқу туралы тарау. Кейін шығармашыл жан барлық істе шығармашыл деп атай отырып, мен сурет мектебінің түлегі екенімді көрсеттім. Кейін тэквондодан сары белдік иегерімін деп, спорттан да кішкене хабарым барын таныттым. Жалындап жанған жастық жыр деген тақырып қою арқылы ақындық қабілеттің барын да танытып өттім. Осылай дипломдарды қойдым. Фотосуреттерді бекіттім. Мына жерде 2-3 өлеңімді жібердім. Шабытым сирек келсе де бар мазмұнды жиып келеді деп. Келесі бетте ағылшын курсынан алған сертификатым мен деңгейім берілсе, одан кейінгі бетте дебат, пікірсайыстан алған жүлделерім тұр. Мына жерде мықты іргетас келешектің кепілі деп, қосымша бастауышталған 1-2 дипломды салдым. Кейін соңғы бетте, 51-ші бетте best quality деген тақырыппен барлық осы кезге дейін алған мақтау қағаздары тұр, қызыл аттестатпен бірге. Ал ең соңғы бетте неге SDU деген сұраққа жауап бердім. 10-шы сыныпта статистикалық ақпаратты қарастырдым. Бастапқыда SDU деген университеттің барынан хабарсыз едім. Сөйтіп жан-жақтан аға буыннан сұрастыра бастадым. Журналистика практиканы заманауи білім мен тәуелсіз көзқарасты қажет ететіні хақ. Оның үстіне ағылшынымды дамыта түсіп, жаңа деңгейді бағындырғым келеді. Маусым айында танысып кеткенімде, бұл оқу орнының менің стандарттарым мен қалауларыма сай екеніне көзім жетті. Сонымен менің таңдауым SDU. Ал мына фотосурет сол журналист болғым келеді деген олимпиадада барып кеткендегі фотосуретім. Thank you for attention деген сөзбен қорытындыладым. Мына жерде менің әлеуметтік желілерім, нөмірім, поштам және күннің жатысы мен қалам белгіленген. Міне осындай әп-әсем жеп-жинақы портфолио. Құрметті талапкер, құрметті менің інім, сіңілім, егер сіздің қазіргі таңда қолыңызда ешқандай атқарған еңбегіңіз, журналистикада сіңірген демек енді жасаған жұмыстарыңыз болмаса, орысша айтқанда ущемляться етіп, өз-өзіңізден бұғып қалмаңыз. Ой, маған бұл қыз сияқты жинау қайда, ұланың жас тілшісі болу қайда, мінбер деген сайтқа кіру қайда, жаңағыдай видеоролик түсіру қайда, менде iPhone жоқ, менде оған аппаратура жоқ деген ойға берілмеңіз. Ондай ойға келгеніңіз айдан анық. Сондықтан қазірден бастап оның орнына жұмыстаныңыз. Сіздің қолыңыздан барлығының келетініне мен сенімдімін. Себебі мен де сіздей болғанмын, тағы айтам, айтудан жалықпаймын да. Ендеше өзімнің осы мамандыққа келу, грантқа түсу хикаямды айтып өтейін. Келесі тарау storytelling. Сонымен, жалпы мен дайындықты қашан бастадым? Мен 10-шы сыныпта «Бесен және болмыс» деген кітап бар. Мына жерде емес, қазір. Бәлкім көрген де шығарсыздар. Мынандай кітап бар, «Бесен және болмыс» деген. Марқұм Бесен Құранбектің аруағына арналған, соған жазылған, арнап оның хикаясы туралы. Отбасы хрестоматиясы жобасының кітабы. Осы кітапты оқып өттім. Кейін ол кез қаңтар оқиғасымен тұспа-тұс келген еді, яғни интернет болмады. Кейін мен өз-өзіме жүйелі түрде жоспар құрдым. Мен жасау керек істер. Жаңа тэквондо, мысалы, көрдіңіздер ғой, спорт. Мысалы, Бесен Құранбек өзі айкидомен айналысқан, сондықтан мен де шешім қабылдадым. Сондай бір ақ түсті кимоно киетін, спортқа қатысқым келеді деген.
міне сол кітаптан шабыт алдым ба, әлде кішкене өз-өзімді қамшылай түсіп, ояна түстім бе? Мен 10-шы сыныпқа дейін жұмыстанған жоқпын. Мен 10-шы сыныптың 3-ші тоқсаны. 3-ші тоқсан басталар кезде сол қаңтар оқиғасынан кейін, осы кітапты оқығаннан кейін барып іске кірістім. Сол кезде үлгермейтін шығармын деп ойлаған едім. Яғни мен спортқа жазылдым, мен дебатқа жазылдым, мен жас тілші және жас журналист деген Орал қаласынан болсаңыз, ЦФР-де осы өңірлік сондай 2 үйірме бар, сол екеуіне жазылдым, толығымен тегін. Сол жерде мақала жазуды үйрендім бірінші рет. Мен ойлаған едім, мақала деген не ол? Мақала деген сонда эссе ма деген секілді. Оқыдым біреулердің мақаласын, сол арқылы өз-өзімді кішкене корректировать етіп, мақаланың структурасын түсіндім. Кейін ұланға жазылдым. Ұланның жас тілшісі атанғыңыз келсе, 11-ші сыныпта бастау тым кеш болады. Менің жағдайымда мен 10-шы сыныптың ортасынан бастадым. Мен 11-ші сыныптың қысында жас тілші деген төсбелгіні алдым. Кешірім өтінемін, куәлікті алдым. 10-шы сыныпта, 9-шы сыныпта жазсаңыздар тіпті керемет. 11-ші сынып кеш болып кетеді. Сонымен жас тілші куәлігін ал деді, мен жаздым ұланға. Ұланға жазғанда мен ойлайтын едім, жас тілші куәлігін қалай алу керек? Оған бірдеңеге тіркелу керек пе? Ол жарыс па деген сияқты кәдімгідей. Мен өзім сондай нервныймын ба? Түсінген жоқпын мен жас тілші куәлігін қалай алу керектігін. Оказывается, просто жазып отырасың, и редактор өзі жайлап белсенді авторларды қарап, соларға жаңағыдай жас тілші куәлігін береді екен. Мен басқа тілшілер сияқты айта алмаймын. 20-ға жуық мақалам бар, 40-қа жуық мақалам бар деген секілді. Менің мақала саным тіпті 10-ға жетпейді, шынымды айтайын. Ұланға берген. Маған сипаттама жазғанда былай деген екен. Саны көп болмаса да, сапалы мақалалардың авторы деген секілді. Қызықты мақалалардың авторы деп, бәлкім сол жағынан. Мен өзімді жас тілші болады деп ойлаған жоқпын, шынымды айтайын. Лайық көрмеген кездерім де болды. Және мен жас тілші куәлігіне қатты көп үміт артып қойдым, яғни куәлікті алсам болды, мен кез келген универдің есігін теуіп кірем, мен үшін грант қолда деп ойладым. Бірақ жоқ, бұл куәлік тек қана грантқа жету дейміз бе, әлде мамандыққа жету дейміз бе? Сондай бір үлкен белес, үлкен шыңның жолындағы тек қана қозғаушы күш. Сол жағынан мұқият болыңыздар. Сонымен мен ұланға жазылдым, айтып өттім ғой, бірнеше секция курстарға жазылдым. Таңертең 8-де мектепке кетіп, курстардың барлығын айналып, кешке 7-де үйге келіп, кешкі ас ішіп, 8-де тренировкаға кетіп, одан 9:30-да келіп, сабақтарымды жасап, түнгі 12-лерде ұйықтаған кезім болды. 12-де ұйықтадым ба? 1-лерде ме екен? Бірақ мен сабақ оқымаған сияқтымын. Мектептің сабақтарын көп оқымадым-ау мен. Әйтеуір ұйықтап қалып, сондай күндерім болды, жасыратыны жоқ. Немесе жай телефон қарап жатқан күндерім де болды. Сіздердің көздеріңіздің алдында мен идеальный адам кейпінде қалғанымды қаламаймын. Менің де телефон шықып, YouTube қарап, Instagram қарап жатқан кездерім болды. Бірақ дегенмен оған бой бермей, құрметті көрермен, өз-өзіңізді уақытылы жинап алып тұру керек екен. Сонымен сөйтіп жаз бойы демей-ақ қояйын, ұланға қолым тиген кездер мақала беріп отырдым. Кейін күзде мен курсқа жазылдым. Орал қаласында педлицей деген курс болатын, сонда жазылдым. Тарихы жақсы болғандықтан мен тек тарихтан дайындалдым. Кейін менде андай ой болды. Қазақ тілі әдебиетін қатар тапсыру деген ой болды. Бірақ қаңтар ұбт-сынан кейін оның тым қатты ауыр болатын және 2 есе ауыр жүк екенін түсінгеннен кейін қоя салдым. Шығармашылық емтихан, мен тікелей журналистикаға дайындаламын деп шештім. Осы жерді толығымен айтып өткен дұрыс сияқты. Яғни, егер сіз журналист боламын десеңіз, сонымен қатар сіз де 5 пәнді толығымен таңдау пәнімен тапсыра аласыз. Мысалы, қазақ тілі әдебиетін тапсырасыз. Сіздің балыңыз, шығармашылық емтиханынан жинап келген балыңыз грантқа жетпей тұрса, шамамен қарайсыз ғой. Жетпей тұрса грантқа, онда сіз жаңағы қазақ тілі әдебиеттен тапсырдыңыз ғой ұбт. 120-дан асырсаңыз, педагогқа кетуіңізге болады, грант үшін жұмыстансаңыз. Немесе филолог болуыңызға болады, тіл маманы, тағы да басқа. Және соңынан журналистиканы бүйтіп жүріп, ұшып-түйіп оқып кетуге болады. Ондай адамдар бар. Мысалы, филолог өзі, бірақ журналист, өзі мұғалім,
негізгі мамандығы қазақ тілі әдебиеті мұғалімі, бірақ журналист деген секілді. Бірақ достар, ойланайық, егер сіз осы бастан мен журналист болам, нақты осы саланы зерттеймін, оқимын, осы кәсіптің тәжірибелі маманы болам десеңіз, сізде А, Б, С, В, Г, Д деген варианттар болмау керек. Яғни сіз толығымен тікелей сол мамандыққа өз-өзіңізді арнап, екі кеменің басын ұстап суға кетпеу керек сияқты, менің ойымша. Бұл тағы да айтамын, менің субъективті пікірім. Егер сіз мен ала аламын, мен үшін бастысы грант, мен грантқа түспей қалсам ше, маған бәрібір екінші вариант керек деген адам болсаңыз, сондай ситуация болса, ол өзіңіздің таңдауыңыз. 5 пән тапсырып, жаңағыдай филолог болып кетуіңізге болады, егер реті келмей жатса. Бірақ айтып өтетін жағдай, грант конкурсына тек бір бағытты таңдайсыз. Мысалы, журналистикаға барам, бірақ балым жетпейді ау деп филология тапсырып, бірақ сіздің алған балыңыздағы адамдар түсіп кетіп жатырса, сіз өзіңіздің жаңа филолог болам деген таңдауыңызды өзгерте алмайсыз. Сол филологияға грантқа түсіп, оқып шығасыз. Міне сондай ақпарат. Менің хикаяма оралайық. Мен күзде мектепте бізде қазақ тілінен берген мұғалімді сол кісіден сұрап отырдым. Және мектептен былай да адамдардан журналистикаға қатысты жарыстар бар ма? Репортерлік, журналистика, видеоконтент деген секілді эссе жазу. Маған айтып отырыңыздар осы жарыстарды. Мені хабардар етіңіздерші деді. Кейін бірде-бір жарысты қалдырмаңыздар. Қатысасыздар, өздеріңізді шыңдайсыздар, монтаж, анау-мынау сондай жақтарын жақсартасыздар. Мен содан кейін бұл дейді ғой, бұған дейін қолданылған не алып алдым? Телефон алдым. Өзімнің ақшамды жинап, эссе жазу жарысына қатысып, ақша ұтып алдық. Кейін соны жинап, үстіне қосып, ата-анамда көмектесіп, 236 мыңға ма iPhone алдым, iPhone 11. Соның арқасы деп ойлаймын, бір жағынан жаңағыдай неше түрлі видео, репортаж сынды контенттік жарыстар болғанда, мен оларға белсенді қатысып, өзімнің монтаждарымды CapCut'қа жасап жүрдім. Мен әлі күнге дейін сол телефонды қолданам. Осы видеороликтің өзі сол телефонға, сол CapCut'пен монтаждалып, ертең салынатын болады, осы YouTube арнаға. Міне сондай инвестиция болды. Кейін күз айында, осы қаңтарға дейін мен сондай жарыстарға қатысып отырдым. Қаңтарда ұланның куәлігін алдым. Сонымен қатар параллельді түрде мен ақындықтан жарыстарға қатысып жүрдім. Қаңтар ұбытын тапсырдым. Мен қаңтар ұбытыда 33 алдым. Наурыз ұбытын тапсырдым, онда да 33 алдым. Қаңтар ұбытыда айтып өткенімдей қазақ тілі әдебиетін тапсырдым, 112 балл алдым. Содан кейін босқа тек өз-өзімді шаршатып жүргенімді түсіндім, ұқтым. Кейін қой жар шығармашылық емтихан тапсырайын, өз бағытыма, өз мамандығыма адал болайын дедім де, жаңағыдай бағытымды өзгертіп уақытылы шығармашылық емтихан тапсырдым. Қаңтар ұбытыда 33, наурыз ұбытыда 33, шынайы ұбыты 1-де 31 алдым. Бұл мен үшін кәдімгідей соққы болды, себебі 121 балл бұл қатты риск болатын. Оның үстіне мен шығармашылық емтиханнан қанша алатынымды білген жоқпын. Кейін мен қайтадан оқыдым тарихты. Мен айта алмаймын бүкіл кітапты оқып шықтым деп. Достар, алданбаңыздар, мені бір қатты білетін кісі деп те ойламаңыздар. Қалай айтсам болады? Мен орнымен оқып жүрдім. Келеді-ау, қажет деген жерлерді оқыдым. Мен мысалы 11 сыныптың 2 кітабында түгел аяқтаған жоқпын. Ал 10 сыныптың кітабын мен 2 қайтара дұрыстап оқып шықтым. Ал мен 9-дың кітабын оқымадым. Бұндай жерлердің барлығын айтып берсең. Айтып тұрмын ғой, мінсіз бейне қалыптаспасын. Біз барлығымыз пендеміз, барлығымыз адамбыз. Сондықтан айтайын, менің қолымнан келген нәрсе сіздің де қолыңыздан келеді. Тақырыптан ауытқымаймыз. Ал шынайы ұбыты 2-де, шынайы ұбыты 1-ді мен 25 мамыр, шынайы ұбыты 2-ні 26 маусым тапсырдым. Арасына 1 ай салып. Сосын ұбытыға қатысты мынандай кеңес, даталарға қатысты. ұбытыда датаны таңдағанда мынандай қауесет шығып бастайды. Құрметті оқушылар, 20-сы мен 30-ы күнін алыңыздар. Сол жерде варианттар оңай болады. Сливтің келу ықтималдылығы жоғары деген қауесеттер тарайды. Немесе кеңестер. Оған берілмеңіздер.
датаны өзіңіздің дайындығыңызға қарай таңдаңыз. Мен толықтай дайынмын ба? Осы уақытқа қарай мен дайын боламын, мен барлығын оқып бітемін деген уақытты таңдаңыздар. Ал sleep ол нәрсемен әуестенбеген жөн. Вариант оңай болады ау, күндіз келсем маған таңда кіргендердің варианты түседі ау деген үміт аз болсын, мейлінше аз болсын. Себебі ол кішкене фантастика. ұбт 2-де де мен 33 балл алдым. Бұл кәдімгідей қуантты, анағұрлым жақсы болды 31-ден гөрі. Яғни менің алған балдарым қаңтар ұбт 33, наурыз ұбт 33, 31 және 33. 4 ұбт-да да, 3 ұбт-да да 33 балдан алып шықтым. Мен шығармашылық емтиханға кеттім, өзімнің документтерімді тапсырдым, шығармашылық емтиханға тіркелдім, кейін тапсырдық, ауызша, жазбаша, бана айтып өткен болатынмын тарауларда. Содан кейін үйге келдік, грант конкурсының жауабы шықты. Ол жерде 197 грант иегерінің ішінен мен 17-ші орында тұр екенмін. Барлығы 123 баллмен. Сонымен қатар мен СДУ-дің ағылшын емтихан тапсырдым. Ол туралы қысқаша айтып өтсем болады. 50 сұрақтан тұратын 25-і грамматика, 25-і vocabulary, сондай компьютерный Google формадағы тест болды. Отырдым монитордың алдына, белгілеп шықтым. 50-дің мен 39-ын бекен, қателеспесем. Өтірік айтпай-ақ қояйын, қанша жинағаным есімде емес, бірақ кәдімгідей аз жинадым. Кейін 38 бекен әлде. Кейін келесі кабинетке өттім, ол жерде спикинг болды. Кәдімгідей алдында ағылшын тілінің мұғалімі екен, сол кісі отырды. Сұрады, where are you from? Жаңағыдай, what is your name-нан бастады, where are you from деді. Tell me about your local town деді. Содан кейін мен Орал туралы айттым. Потом кейін мен Оралды сағынғаным туралы айттым. What did you miss more деген сияқты сағыныш туралы әңгіме қозғалды. Кейін traveling туралы сұрады. Where would you like to travel деді. Жаңағыдай. Сондай basic тақырыптарды қозғап, адамның деңгейін анықтады. Ол жерде де бастысы ағылшынды білетініңді қымсынбай, қымтырылмай көрсетуің керек. Міне солай интермедиат екен деңгейім. Жаңағыдай менің кішкене кемшілік тұстарымды айтып өтті. Мен қағазымды алдым, шықтым, үйге қайттым Оралға. Болды, грант конкурсының жауабын көрдік. Бұйырса, Алла қосса, келесі апта СДУ-ға барып орналасып, жатақханаға орналасып, оқуды солай бастағалы отырған жайымыз бар. Келесі тарау жоғары оқу орындары. Сіз қазір университеттерді қарап жүрген шығарсыз. Қай жерде журналистиканы оқытады, қай жерде жақсырақ оқытады деген секілді ізденіп жүрген шығарсыз. Мен соған орай Қазақстанда журналистика кафедрасы бар университеттердің тізімдерін жасадым. Бірінші Сүлейман Демирел атындағы университет, екінші Нарықбаев атындағы Казгю университеті, үшінші Халықаралық ақпараттық технологиялар университеті, төртінші Гумилев атындағы Евразия ұлттық университеті және бесінші Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті және тағы басқалары. Байқағандарыңыздай тек 5 жоғары оқу орындарын атап өттім. Себебі аталмыш жоғары оқу орындары хаб қалаларда орналасқан, Астана мен Алматыда. Анағұрлым танымал университеттер және сәйкесінше журналистикада жақсы оқытылады. Менің таңдауым бойынша, егер Алматыда оқитын болсаңыз СДУ, ал егер Астанада оқимын десеңіз Казгю. Келесі тарау курс. Енді курстар деген ол бөлек тақырып. Ол айта беретін, көтере беретін, қозғай беретін тақырып. Курстың жақсысын табу қиын негізі. Онлайн, офлайн, ол адамның өзіне байланысты, бірақ тарихты офлайн оқыған жақсы сияқты менің ойымша. Мен Орал қаласында лицей деген курсқа бардым. Ол кісінің сабақ бергені қатты ұнады, бірақ ол кісі қазір курсын жауып тастаған сияқты. Сондықтан айтарым, егер Орал қаласынан болсаңыз, білім деген оқу орталығының тарихына барып көріңіз. Сол білімнің бір ағайы бар, сол кісіні мақтады, жаңағыдай қатал, талапшыл деп біршама адам мақтаған болатын. Ал онлайн курстарға қатысты айта түсем және айтудан жалықпаймын. 1 жылға контракт деген курстардан сақ болыңдар. Жоламаған дұрыс.
себебі ол курстар қалай мұғалімдер ауысуы мүмкін, тағысын тағы қолайсыз жағдай болуы мүмкін, пәндер ұнамауы мүмкін. Ал шығайын десеңіз, сізде контрактсыз шыға алмайсыз. Ата-анаңыз бір жағынан біз саған төлеп жатырмыз дейді, екінші жағынан ана мұғалім дұрыс оқытпайды, немесе курстың подходы дұрыс емес деген секілді. Осы жерде сіз кәдімгідей тығырыққа тірелесіз. Сондықтан тарихтан онлайн болсын, офлайн болсын, міне осы курс жақсы, осыған қатыс деп нақты айта алмаймын. Офлайн оқыңыздар, жақсы мұғалімді іздеңіздер, қараңыздар. Сосын тек тарихтан дайындамайды, шығармашылық емтихандарға дайындайтын курстар да бар. Мен ондайға қатыстым. 1 айлық курс, мен ол кезде енді ашылып жатты. 41 мың тұрды ма, мен көпбалалы деген льготымен 39 мыңға ма алдым 1 айлық курсын. Шығармашылық емтиханға дайындайтын курс болғандықтан, оны атын жасыратын ештеңесі жоқ. Қадаз медиа деп аталды. Мен қатыстым, 10-шы сыныпта қатыстым. 10-шы сыныпта өзімше ертерек қамданайын деп қатысқан түрім. Тағы да айтайын, мен портфолио не екенін білген жоқпын, мақаланың құрылымын түсінген жоқпын, эссенің құрылымын түсінген жоқпын. Күнделікті жазып жүр ғой эссені, бірақ именно шығармашылық емтиханда жазу керек эссенің құрылымын түсінген жоқпын. Ең басты сұрақ мен үшін сол портфолио болды. Портфолионың не екенін білген жоқпын, кәдімгідей адасып жүрдім. Сол жағынан жаңағыдай Қадаз медиа кішкене көмектесті. Қадазға бұдан 1 жыл бұрын бітіріп кеткен оқушылардан сұраңыздар, отзыв сұраңыздар, қалай болды, қатысайын ба жоқ па деп. Ал егер мақала жазуды білсеңіздер, эссе жазу білсеңіздер, портфолионы жаңағыдай біреудің портфолиоларынан немесе осындай видео кеңестерден қарап алсаңыздар, менің ойымша сол жеткілікті болатын сияқты. Қосымша жаңағыдай тарихқа қатыссаңыздар. Соңғы тарау алгоритм. Қазір сізбен біз бірге алгоритм құратын боламыз. Яғни, қазірден бастап сіз не істеу керексіз? Сіздің қолыңыздан не келеді? Талапкер ретінде дайындықты неден бастайсыз? Сонымен жазып отырыңыздар түртіп. Сіз ең әуелі мақала жазып бастаңыз. Жергілікті өңірлік газеттерге мақала жіберіңіз. Мақаланы қалай шығарасыз? Сол өңірлік газеттің поштасына өзіңіздің мақалаңызды жібересіз. Егер 10-шы сынып болсаңыз, жас тілші куәлігін алуға жұмыстаныңыз. Мақалаларды жіберіп отырыңыз. Мақалаларға тақырыпты қалай қараймыз деген сұрақ туындаса, тақырыптар көздеріңіздің алдында тұрады. Мысалы, жаныңыздағы алыстан іздемей, жақындарыңыздан, достарыңыздың ішіндегі бір қызықты іспен айналысатын, немесе менің жағдайымдағыдай шетелден дос тауып, солардан сұхбат алып, сондай актуалды тақырыптарды іздеп отырыңыз, ізденімпаз болыңыз. Ал егер 11-ші сыныпта болсаңыз, онда ұлан газетіне жазылып, өзіңіз үшін мақала жинақтаңыз. Ұлан газетіне жазылу туралы қазір ұланға PDF, тіпті Каспимен жазылуға болады. PDF варианты сіздің поштаңызға келіп түсіп отырады. Меніңше сол нұсқасы дұрыс сияқты, және тыныш сияқты. Себебі газетті әкелгенде пошташылар уақытылы әкелмейді, жыртып әкеледі кейбіреуін, оны кейін сканерлеу керек. Сондықтан оригиналдары керек, ойбай, мен файлға, папкаға тізіп салам демесеңіз, онда жаңағы PDF вариантын алып, соған жазылып, скриншоттап, мынандай журналдарға салуға сол варианты ыңғайлы болады. Кейін келесі сіздің жасайтын іс-әрекетіңіз, бұл өңіріңіздегі үйірмелерге жазылыңыз. Байқадыңыздар ма, мен өзімнің тәжірибемде айтып отырмын барлығын. Үйірмеге жазылыңыз, ізденіңіз, мақаланың структурасын білмесеңіз, мақала жазып үйреніңіз. Бір жағынан үйірмедегі жетекшілер мақалаңызды шығарып беруі мүмкін, олар редактор болса, мысалы, бір газеттерде. Айтқанымдай, бірде-бір жарыста қалт жібермей, барлығына қатысыңыз. Мектепте де қарапайым іс-шараларды да сіз мақалаға айналдырып жаза аласыз. Мысалы, мектебімізде, ауылымызда 8-ші наурыз қарсаңында осындай жарыс өтті деген секілді әртүрлі тақырыптарға мақала жазып отыруыңызға болады. Міне, мектеп қабырғасында сіз осындай белсенді жұмыстармен айналысыңыз. Дебатқа қатысыңыз, хоббиіңізді табыңыз, спортқа қатысыңыз. Менің бере алатын кеңестерім осындай. Кітап оқыңыз, журналистикаға қатысты. Сосын блогерлерге арзан, ойын, күлкі дегендер. Білесіз ғой енді, қай блогердің дұрыс, қай контент-мейкердің сізге кішкене пайдасының тимейтінін өзіңіз саралап, саналы түрде
отписка жасаңыз. Бұл андай банальный кеңес болуы мүмкін, бірақ бұл кәдімгідей көмектеседі. Оның орнына сіз әртүрлі баққа жазылыңыз, бұқаралық ақпарат құралдарына, әртүрлі сайттарға жазылыңыз, білмеймін, Step бар, Азаттық бар, тағы қандай, The Village бар, ағылшын нелерінен Guardian бар, тағы сол секілді сондай баспаларға жазылыңыз. Баспа дегенде қалай? Баспалардың Instagram парақшаларына жазылыңыз. Бір жағынан жаңалықтардан хабардар боласыз, екінші жағынан олардың стилінен хабардар боласыз, өзіңіздің бағыңызды табасыз. Бақ. Бұқаралық ақпарат құралдарын табасыз, өзіңізге жақын. Кейін, егер сізде TikTok болса, TikTokты кетіріңіз. Білмеймін, өзімнің субъективті пікірім, мен TikTok бұрында қарайтын едім, 9-шы сыныпта. Бір рет құрбым екеуміз бір-біріміздің телефонымызды алып кетіп тастадық, содан жазған жоқпын. Жазған күннің өзінде де өйтіп қатты қараған кездерім болмады. Кетіп тастадым. Сондықтан менің ойымша, білмеймін, TikToktың пайдасын әлі көрген жоқпын. Енді өзіңізге пайдасы тиеді, мен өзімнің уақытымды, тайм менеджментім жақсы десеңіз, онда қалай берсін. Енді өзіңізге сенбесеңіз, онда кетіргеніңіз дұрыс. Кейін ютубтан, нелерден подкасттар қараңыздар, журналистика туралы, тағы да сол секілді. Бұл неге айтып жатырмын? Яғни журналистикалық емтиханға қалай дайын болып бару керек? Сіздің алгоритміңіз не істеу керексіз деген. Осындай іс-әрекеттерді атқарыңыз. Ал ұбт-ға келер болсақ, сіз тарихтан курсқа дайындалдыңыз, кітаптарды оқыдыңыз, детальді ақпараттарға мән бердіңіз, 100 датаны жаттадыңыз. Қаңтар ұбт анағұрлым жеңіл болады. Кіресіздер қаңтар ұбт-ға, қалаған күніңізде кіре беріңіз. Наурыз ұбт-ға да солай, наурыз ұбт кішкене қиындау болуы мүмкін. Сосын қаңтар мен наурыз ұбт-сында алған балыңыз шамамен сол шынайы ұбт-да алатын балыңыздың шамасына жуықтайды. Егер аз болса, балыңыз сол әу бастан дұрысы кішкене дайындалып отырыңыз. Дайындала түсіңіз, оқи түсіңіз. Кейін наурыз ұбт-сынан кейін мектеп бітіру кеші болады. Оған да қатысыңыз, барыңыз, көңіл көтеріңіз. Вальс билеу деген тақырыптар болса, темалар болса, оған да билеңіз. Сауық сайраннан қалмаңыз. Бірақ, онымен көп әуестенбеңіз. Байқадыңыз ба, барлығында өзінің золотой серединаны біліп отыру керек. Кейін мектеп бітіргеннен кейін бірінші ұбт-ыңыз басталады, немесе мектеп бітіргенге дейін тапсыруыңыз мүмкін бірінші ұбт-ыңызды. Біздің алдымыздағы 22-нің түлектеріне алғаш рет 2 ұбт-ны қатар тапсыру деген мүмкіндік берілді. 23-тің түлектерінде де сондай мүмкіндік болды. 24, 25, 26 білмедім ал. Егер мүмкіндік болса, енді өкінішке қарай болып қалмаса, екінші шынайы ұбт-ны тапсыру мүмкіндігін өзіңіздің дайындығыңызға қараңыз. Біріншісінде аз алсаңыз, екіншісіне дейін мен толыққанды дайындалып боламын ба деген уақытта сол бір 2 апта жарым, 1 ай төңірегіне қойыңыздар. Сол уақыт аралығында портфолиоңызды жинақтап бастайсыз. Бірінші ұбт-ны тапсырып болғаннан кейін, екінші ұбт-ны тапсырғанға дейінгі уақыт аралығында жайлап портфолиоңызды жинақтайсыз. Екінші ұбт-ны тапсырып болғаннан кейін портфолиоңызды шығарыңыз. Егер мынандай шығаратын болсаңыз, печатьқа беріп, егер папка болса, жайлап папкаға салып бастаңыз. Кейін билет қараңыз. Билеттерді қарап отырыңыздар. Өзіңіздің баратын қалаңызға, Астана болса Астанаға қарай, Алматы болса Алматы. Сосын маңызды тұс баратын университетіңіздің Instagram парақшасына жазылыңыз. Даталар шыққанда, осындай кездер шығармашылық емтихан болады деп, сол уақытқа жайлап жоспарлап билет алыңыз, туысқандарыңыз болмаса квартира жалдаңыз, жайлап сөйтіп ізденіп бастаңыз. Кейін сіз шығармашылық емтиханға құжат тапсырасыз. Шығармашылық емтиханның жазбашасын тапсырасыз бірінші, содан кейін ауызшасын тапсырасыз. Кейін сол балыңызбен бірге қайта сол университетке барып, грантқа заявка қалдырасыз. Сол университетке барып аяқтай. Өзіңіздің квоталарыңыз болса, квоталарыңызбен бірге барып осы жолы. Сосын жайлап асықпай үйге қайта беруге болады. Үйге қайтып гранттың жауабын күтесіз. Гранттың жауабы шыққанда университетке барып, ол жерде егер қолыңызда грант болса, университетке барып тіркеліп, жоқ болса ақшасын төлеп дегендей, жатақханасына орналасып, сөйтіп жайлап орналасып,
Бұйырса қыркүйекте студенттік өміріңізді бастайсыз. Міне осындай алгоритм. Алгоритм действий дейді ғой, іс-әрекеттің алгоритмі. Кейін нетворкинг, коммуникацияда маңызды. Яғни мен өзім көңіл күйіме қарай. Экстраверт болғанда барлығымен сөйлесіп кетемін, интроверт болғанда ешкіммен сөйлеспей өзіме өзім болып тұрамын. Сол барынша экстраверт болып, барлығымен араласып қалыңыздар, танысып, аралас құралас болып, ол өзіңізге ертең болашақта көмектеседі. Құрметтілерім, міне осымен ұзақ видеода өз соңына жетті. Сіздер мықтысыздар. Осындай жүгі ауыр мамандықты таңдап, грант саны аз мамандықты таңдап, осындай батыл шешім қабылдаған мына сіздер ержүрексіздер. Енді сол арманыңызды қуып, арманыңызға адал болып, бұйырса мамандығыңызға оқып шығу нәсіп етсін. Соған тілектеспін. Жалпы шығармашылық емтиханның өту барысы, менің сол кездегі жағдайым туралы толығырақ білгілеріңіз келсе, блогтан қарай аласыздар. Сілтемесін сипаттамаға жазып кеттім. Ал ұбт туралы толығырақ білгілеріңіз келсе, ұбт туралы видеороликтан, подкасттан қарай аласыздар. Оның да сілтемесі сипаттамада. Ол жерде мен үздік нәтиже иегерлерінің басын қосып, бірге сол ұбт туралы талқылаған болатынбыз. Міне, алда үлкен сынақтар тұр, бірақ ұбт негізінде сен ойлағандай қорқынышты емес. Оның барлығын еңсересің, өтесің, барлығы сенің қолыңнан келеді. Біз саған сенеміз, мен саған сенемін. Бастысы сен, өз-өзіңе сен. Рахмет көп-көп. Сау бол. Ой, достар. Менің бөлмем осындай эстетикалық, осындай әдемі деп ойласаңыздар, қателесесіздер. Бұның барлығы видеоға арналған визуал. Себебі сіз үшін контент әдемі болсын, ақпаратты қабылдау, визуалды түрде жағымды болсын деген мақсатта жасалған фон, қолдан жасалған студия. Менің бөлмем негізінде бұндай емес. Сондықтан сіздер егер YouTube арна ашқыңыз келсе, мысалы, сондай бастамаға әуес болсаңыз, ой, ол үшін әдемі пәтер керек қой, әдемі үй керек қой, менің үйім Инстаграмның, ютубтың стандарттарына келмейді ғой деген ойдан аулақ болыңыздар. Қазір-ақ барлығын бастап кетіңіздер. Себебі қазір бастасаңыздар, барлығы уақытқа байланысты. Уақыт өте келе, сіз де дамисыз, сіздің арнаңыз да дамиды, сіздің платформада кәдімгі тұрақты орныңыз да қалыптасады. Сондықтан қорықпаңыздар. Ал мен мына жерде жинастырайын.